16 жасқа толған балаларға арналған. Армысыздар, артақта ғайын, тікелей эфирде ұлтсаулығы телемханасы және сіздермен бірге мен Арайлым Ашарап қызым. Арқа аурулары бүгінде үш адамның екеуінде кездесетін кең таралған дерт. Жаһандану дейтін мына заманда жұртшылық көп қозғалмайды. Таңнан кешке дейін компьютердің алдында отырады, спортпен айналыспайды, бассейнге бармайды, тек екі қолмен ғана жұмыс жасайды. Қозғалыстың аздығы адамды ауру қылады, ал омыртқа ауырса оның ішіндегі жұлын қысылады. Жолын қысылса, адамның денесін қоректендіріп тұрған қанның тарауы да әлсірейді де, соның салдарынан бастан-бастап аяқтың ұшына дейінгі ағзалардың барлығы ауырады. Сонымен қатар жолының дұрыс жұмыс жасамауынан ішкі органдардың холецистит, панкреатит, простатит, белсіздік, жүректің, ішектердің, зәр жұ жолдың аурулары асқындырады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мамандары әлем халқының 80% арқадағы ауру түрлерінен зардап шегеді деген дерек таратты. Бұрын ересектерде ғана кездесетін бұл кесел жастарды да жиі мазалайтын болған. Оның себебі неде? Алдымен сюжетке кезек берейік. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы әлем халқының 80-85% астрахандрозбен ауыратынын айтады. Ал неміс зерттеушілері бұл ауру әр 10 адамның 8-інде кездесетінін алға тартады. Астрахандроз біздің елде де көп кездесетін кесел түрі. Тек орта жастағыларда емес, соңғы кездері барлық жас арасында кездесетін ауруға айналды. Оның асқынуы еңбекке жарамсыздықтың бірден-бір себебі болып табылады. Ауыр дене еңбегі мен шағын жарақаттар және салқын тиіп ауру факторлары остеохондрозды асқындыра түседі. Бұндай ауруға шалдыққан адамдардың сүйектері мен буындары сырқырап ауырады. Науқастың жүріп тұруы қиындайды. Көбінесе бұндай жағдай бел омыртқа остеохондрозында байқалады. Оны рентгендік диагностика арқылы анықтайды. Кейбір еңбектерге сүйенсек, остеохондроздың 52 түрі бар. Кейде адамдар ағзада орын алған функционалды өзгерістерді елемей жүре береді. Ал мұндай белгілерге мыналар жатады. Мойын бұлшық еті жылдам шаршайды, иық, арқа, екі қолдың бұлшық еті салбырап, тез талып қалады. Ал күн ұзағына қозғалмай үстелде отырып жұмыс істеу ауруды асқындырып жібереді. Иық немесе буын ауырған адамдар оны көпшілікке танымал палеотрит ауруларымен шатастыруы мүмкін. Остеохондрозға да шалдыққанда омыртқа арасынан шыққан жұлынның талшықтары қысылып қалса, жүрек тұсы шаншиды. Ал бұны біреулер инфаркт немесе стенокардия ауруымен шатастырып алады. Кез келген ауру салқыннан пайда болады, сондықтан аурудың алдын алу үшін өзіңді шымырлыққа шыңдаған дұрыс. Әсіресе түрлі жаттығуларды жасау, таза ауада көп жүру, дұрыс тамақтануға зор мән берген дұрыс. Уақытылы медициналық көмекке жүгіну, ерте диагностика ауруды уақытылы емдеп тез сауығудың кепілі. Иә, қимыл қозғалыста сауығудың сан түрі бар екенін ұмытпаған абзал. Аурудың барлығы арқадан бастау алады деп текке айтпаса керек. Бүгінде омыртқасы ауыратын науқастардың саны күннен күнге көбейіп барады. Жалпы біз омыртқа аурулары жайлы не білеміз? Ол не себепті пайда болады? Ол не себепті қисаяды? Мануальды терапия емінің шипасы қандай? Осы және өзге де сұрақтардың жауабы бүгін білетін боламыз. Ендеше студия қонақтарымен таныс болыңыздар. Көпбейінді қалалық аурухананың невропатолог дәрігері Ақмарал Бекмырзаева және мануальды терапевт остеопат маман Али Абайұлы. Тақырыпқа қатысты өздеріңізді мазалаған сауалдарыңыз болса, біздің тікелей эфир номеріне хабарласуларыңызға болады. 27-90-20, қала коды 72-42, байланыс телефоны сіздер үшін алдағы 40 минут көлемінде жұмыс жасайды. Студиямызға қош келдіңіз. Енді ең алғашқы сұрақ бізге қарапайым тілмен, жалпы омыртқа не үшін қисаяды және омыртқа аурулары неден пайда болады? Осы енді бастасақ. Негізі омыртқа жүйесінің не себепті қисаяды, ол остеохондроз, ол дистрофиялық дегенеративті ауру болып саналады. Және де ең бірінші ол омыртқалар арасындағы, яғни бұлшық еттер жүйесі арқылы ол бір-бірімен фиксация жасайтындықтан, сол бұлшық еттер жүйесінің қызметінің, яғни қоректенуі аз болғандықтан, және де біздің қазіргі өмір салтымыздың дұрыс болмағандығынан, яғни көп қозғалмаймыз, бассейнге бармаймыз, бағанағыда айтқандай өмір салтының, яғни қазіргі отырыс жағдайында болғандықтан, яғни қоректік орта дұрыс жетпейді, және де физикалық жүктемелердің қалыптыдан көп
көлемде, ауыр көтерілуі соның әсерінен пайда болады. Және де әртүрлі сыртқы факторлардың әсерінен де ол туындап отырады. Және де негізінде ең негізгі себептерін ол 20 жасқа дейін, яғни омыртқа жүйесінің жұмыс, яғни дамуы тоқтайды, одан кейін уже дистрофиялық өзгерістер пайда бола бастайды. Және сондықтан да біздің өмір сартымызды тұрақты ұстап отыруымыз қажет, яғни. Аймағымызда жалпы қазіргі таңда біздің ересектер болсын, балалар арасында болсын, қандай омыртқа аурулары жиі кездеседі? Ең жиі кездесетін қазіргі таңда ол остеохондроз, протрузия, грыжа өте жиі кездеседі. Остеохондроз деп айтып жатамыз қой, оның алдын алу жолдары қандай және оны біз қалай пайда боламыз, белгілері қандай, қанша уақытта белгілі болады? Негізінде остеохондроз ол қазіргі таңда 25-тен 20-дан асқан жастардан бастап кәріге дейін дамитын ауру болып есептелінеді. Оның негізгі белгілері ол ең бірінші өмір салтындағы жайменде белдің ауырсынуы басталады. Егер ең жиі кездесетін ол бел остеохондрозы. Бел остеохондрозы кезінде ең бірінші бел ауыра бастайды, және де бел ауырсынғаннан кейін аяққа ауырсынудың берілуі басталады, аяқтың ұйуы, қолдың ұйуы басталады. Яғни ол шоғырланған аймағына байланысты өзінің клиникасын береді. Егер де бел болса, аяққа ауырсыну береді, аяқ мүлде қозғал грыжаға дейін жеткізетін болса, онда аяқтың қимылының шектелуіне дейін апарылады, сезімталдығы төмендеуі мүмкін. Егер де мойын аймағы остеохондроз болса, ол кезде екі қолдың ұйуы басталады, бауырсынның ауырсынуы басталады, қимыл қозғалысының шектелуі басталады, және де сезімталдық төмендей бастады. Сол ең бірінші клиника сонымен басталады, яғни ауырсынудан басталады. Түсінікті. Бізде енді остеохондроз бар, сколиоз деп жатамыз омыртқаның қисаюы. Бір-біріне қандай айырмашылықтары бар? Сколиоз, лордоз, кифосколиоз деген нәрселер. Негізінде омыртқа жүйесі ол қалыпты жағдайдағы лордозы болады, кифоздық аймақтар болады. Бірақ бізде патологиялық тұрғыда ол гиперлордоз, гиперсколиоз болады. Ол дегеніміз, яғни омыртқа жүйесінің шеттен тыс, яғни алға қарай қисаюы, немесе шеттен тыс артқы бөлікке қарай қисаюы болып табылады, және де омыртқа жүйесінің мүлде қисаюы. Ол, яғни күнделікті біздің денемізді отырысымыздың тік болмауына пайда болады, немесе көп көлемді өзіміздің салмағымыздан шеттен тыс ауырды көтеруден пайда болады, және де әртүрлі травмалық жағдайлар болады. Енді әртүрлі посттравмалық жағдайлардан кейін де қисаюы мүмкін, немесе туа біткен кифоз, сколиоз болуы мүмкін. Туа біткен ақауларға байланысты туындайды. Бізде енді жаңа айттыңыз қой, омыртқа жарығы, грыжа өте жиі кездеседі деп. Неден пайда болады? Қай жастағы адамдарда бұл нәрсе жиі кездеседі? Грыжа дегеніміз ол, яғни ең бірінші ол остеохондроз болады, одан кейін протрузияға айналады, және протрузияның ең соңында біздің омыртқа жүйесі, яғни екі омыртқаның ортасында омыртқа аралық диск болады, және де олардың арасында пульпозды ядро, фасетчинок сақинасы болады, және де көп көлемді салмақ түскенде, және де көп көлемді біз деген күтім шараларын жасамаған уақытымызда, және остеохондроз уақыт өте келе ол асқыну нәтижесінде сол омыртқа аралық дискінің жарылуы, және де сол жарықтың арасындағы ядроның, яғни сыртқы бөлікке шығуының әсерінен біздің нерв талшықтары орналасады. Сол нерв талшықтарына ауырсыну синдромын жібереді, соның әсерінен грыжа пайда болады. Яғни ол ең соңғы сат түрінде есептелінеді, фасетті сақинаның, яғни жарылуы әсерінен пайда болады. Соның әсерінен аяқтың қимылы бұзылады, көбінесе ол бел омыртқасынан, айттық қой, соған, және де асқыну түрінде мүмкін кіштареттің бұзылысы да туындауы мүмкін соның әсерінен. Али Мырза, осы тақырыптар аясында сіз не айтасыз? Жалпы сізді қаламыздағы білікті мануалист ретінде танимыз. Мануалды терапия жайлы біз бағдарламамыздың барысында айтатын боламыз. Ал қазір жалпы омыртқа аурулары жайлы қазір қандай шағыммен көп келеді, қалай көмектесе аласыздар сіздер? Мануальная терапия қазіргі заманда өте көп тараған. Мысалы 90% адамдардың омыртқа ауруы бар. 90%. Осы жерде отқандардың да белдері ауырады, біреулердікі мойындары ауырады, біреулердікі кеуде ауырады. Енді оны толықтай біз
дәрігерге жүгінбейміз, содан кейін ол асқына бастайды. Асқына бастайды, содан кейін ол бір күнде болатын нәрсе емес, арада жылдар өтеді. Соңында келген кезде уже мамандар іздей бастайды, дәрігерге көрінбейді. Дәрігер жас береді, назначение береді, тағайындайды, емді тағайындайды, содан кейін емделе бастайды. Ол кезде уже шамал кештеу болады. Сол үшін мануальная терапияны соңында пайдаланады қазір. Негізі ол профилактика ретінде пайдаланатын құрал ғой. Нағыз профилактика қолданатын нәрсе мануальная терапия. Жоқ, бізде алатта соңғы сатысына барған кезде. Соңғы сатысына. Ауру асқынып кеткен кезде келеді. Ол кезде мануальная терапия көбінесе көмектеспейді. Ол кезде біз уже басқа әдістерді пайдаланамыз, ол кезде медикаментозные емдер бар, противовоспалительный НПВС-тер бар. Уже ол көмектескеннен кейін гормональный сала бастаймыз, блокада істей бастаймыз. Енді ауырған адам ол бәріне де барады, соңында ота жасалады. Осылай этаптары қазір күнделікті болып кеткен, жұмысымыз сондай. Одан шаха кеткен жоқпыз, бірақ мануальная терапияның пайдасы өте көп. Ол омыртқадағы аурулардың 30-40%-ын емдейді. Демек, алғашқы сатысында бару керек. Алғашқы сатысында 100%-ке көмек береді. Оны біз қазір кепілдік ретінде істей береміз. Дым ауырмаған омыртқа бізге бірақ келмейді, адамдар келмейді. Әйтеуір біреуінде бір нәрсе бар. Бір деңе бар, табылады. Бір деңе бар. Енді қазір бізде мен өзімені кеңсе қызметкер болғаннан кейін біз ұзақ уақыт компьютердің алдында отырамыз, көп қозғала бермейміз, оған тіпті уақыт та болмай жатады деген сияқты. Және менің көп әріптестерімде бұл мойын остеохондрозы, яғни бұл енді бастапқыда білінбейтін, бірақ бір-екі жылдан кейін уже шығып жатыр да, бастап жатыр. Бұл жалпы остеохондроздың тұз жиналу деген нәрсе, бұл жалпы рас па, әлде сондай басқа қалай әсер етеді? Остеохондроз қазіргі замандағы ол тұз жиналу демейді, оны басқаша айтады. Кальцинация. Мысалы, жауырнама тұз жиналып деп айтады. Жоқ, ондай тұз жиналмайды, ондай болмаған. Кальцинация болады. Мысалы, мойын омыртқасында көп қимыл болмағаннан кейін, ол жақта жаңағы кішкентай сіңірлер қата бастайды. Микрофасы қатады. Фасциальная сетка қатады, бұлшық еттердің бәрі қатады, сол кезде дискомфорт пайда болады. Сосын омыртқаның қисаюы, жаңа Ақмарал әріптесім айтқандай, омыртқа қисаюы, кифоз, лордоз, дұрыс болмайды омыртқа. Кеуде омыртқадан біз көбінесе артқа қарай бүгілеміз, тіке отырмаймыз, содан кейін мойын алдыға қарай кетеді, кеуде төмен қарай кетеді, сол кезде 6-7 мойын омыртқада проблема басталады. Ол тек қана остеохондроз емес, ол протрузия болады, грыжа болады. Сколиоз болады. Обязательно қисаяды. Сосын ол тамырлардың бәрін қысады, бас ауру басталады, давление болады, вертебральный блок, сосын давление болады, мигрень болады, қан айналым дұрыс болмағаннан кейін, оның ішінде жұлын өткеннен кейін ол ешқандай неге келмейді зақымдалуға. Біз зақымдаймыз омыртқаны. Қозғалмай отыр. Қозғалмай отырамыз, қисаямыз, белді ұстамаймыз, мойынды ұстамаймыз. Біз енді мойынға арналған түрлі жаттығуларды жасаймыз, бірақ көбінесе тек мойынмен, енді арнайы бір физиоемдер, массаж алған кезде де біз тек мойын зонамызда ғана жасап берсеңіз болады деген сияқты, енді көбінесе солай айтып жатады ғой. Кеуде омыртқаларының пайдасы жалпы бұл жерде қосып бірге комплексін жасау керек деп айтады ғой. Иә, бірінші ол тек қана мойын емес, біз симптоматический ем аламыз ғой көбінесе. Уже болған нәрсені емдей бастаймыз. Басымыз ауырса парацетамол ішеміз, аспирин ішеміз, ол дұрыс емес. Негізі бастапқы себепті емдесек, ол кезде өте ұтымды болады. Неге? Потому что мойын омыртқа синдром Лаветта деген болады. Синдром Лаветта белде болып жатқан нәрсе мойында да болады. Белде грыжа болғанда мойында міндетті түрде грыжа болады. Бірінші сол үшін белді емдеп алу керек, содан кейін мойынды. Содан кейін барып мойынды. Да, мойынды емдейміз. Қазір
отыр, енді, сидящий образ жизни деп айтамыз, yeah. бірақ одан бөлек, қазір барлығымыз телефон қараймыз, және біз ол телефонда дүзі ұстамаймыз. Міндет түрде ол еңкейу арқылы пайда болады. Yeah. Балаларда да бұл нәрсе көп, жасына жетпей, бүкірейіп жату, иығының бастың, иықтың жоғары көтеріліп кетуі деген сияқты. Енді себептерін айтайын, ол телефон енді ауру, ол кетпейтін ауру енді. Телефон деген қазір 21-ші ғасырдың талабы. Олсыз шаға кетпейміз қазір, қол аяғымыз байланады. Енді оны не істейміз, өзімізді қалай ұстанамыз телефон алдында болсын, компьютер алдында болсын. Бірінші жаттығу. Бірінші азанмен отырып жаттығу жасау керек. 15 минут болсын, 10 минут болсын, 20 минут болсын, бүкіл омыртқа жаттығу жасаймыз, аяққа, қолға жасаймыз, мойынға жасаймыз обязательно. Сосын барып, жұмыстарымызды істей берсек болады. Сол кезде пайызы азаяды, омыртқаның зақымдауының пайызы азаяды, жаңа грыжаларының да пайызы азаяды. Негіз салауатты өмір салтын ұстану керек. Олсыз болмайды. Жаттығу жасаймыз, міндетті түрде. Қай не болса да жаттығу жасау керек. Жаңағы мәселен айтып кетсек, иықтың жоғары көтеріліп, бастың екі иықтың ортасына қарай түсуі. Былайынша айтқанда, эстетикалық тұрғыдан өте бір оншемес көрінеді ғой былайынша айтқан кезде. Бұл қалай аталады және бұны қалай емдейміз, қалай жазамыз? Сколиоз. Сколиоз, S-образный сколиоз. Оны кеудені фиксация жасау керек. Кеудені қалыпқа келтіреміз. Екі иықты ұстатамыз. Қазіргі заманда корсет деген нәрсе бар. Бұл шығат, ол природный корсет, табиғи корсет болады. Адамда ішінде престен бастап ромбовидный мышцадан подвздошный мышцаға шейін толықтай табиғи корсет бар. Соны бірінші қатайтамыз, в первую очередь. Спинальный мышцы, арха бұлшықеттерін қатайтамыз, содан кейін фиксация жасаймыз. Бұлшықетті иық бұлшықеттерін ұстаймыз. Фиксациядан кейін ол тек қана корсет кейіп, ол түзеліп кетпейді. Жаттығу, тағы жаттығу жасап отыру керек. Одан бұрын маманнан кеңес алу керек ол. Өз бетінше емделуге болмайды? Жоқ, өз бетінше болмайды. Бірінші кеңес алады, біздер жас береміз, нандай жаттығу керек, именно грудной отделіңе керек, немесе бел аймағыңа, кеуде или мойын аймағыңа жаттығу керек деп нұсқау береміз, сол нұсқаумен жүрсе проблема шешіледі. Мынандай мойын омыртқасына байланысты түнде дұрыс ұйықтамағанда болуы мүмкін деген сияқты, бізде қазір остеопатиялық арнайы жастықтар пайда болды. Бұлар қаншалықты көмектеседі? Ортопедический жастықтар жақсы, өте тамаша, жақсы фирмалар да бар. Негізі бізде жатқан кезде мойын омыртқасы төмен болу керек. То есть бірдей болу керек, кеудемен белімін природный искривление позвоночника болады, табиғи қисаю. Омыртқа ешқашан тіп-тіке болмайды, 90 градус табиғи қисаю болады. Жастықты дейді 3 сантиметр жоғары ғана жатқызуға болады. Басты жерге 5 сантиметр жоғары ғана жатқызуға болады. Ең максимально ортопедический жастықтар өте жақсы көмектеседі. Ортопедический матрастар да бар жақсы қазіргі заманауи. Олар да тамаша. Негізі біз жұмсаққа жатып үйреніп қалғанбыз, көбіміз енді өтірік емес, бәріміз жұмсаққа жатқымыз келеді, қаттыға ешкім жатпайды. Сол үшін қазіргі фирмалар сол ортопедический жастық пен матрасты ойлап тапты, соған пожалуйста болады жатуға. Бүгінгі тақырыпқа орай көрермендер тарапына жолданған сұрақтар бар. Алғашқы сұрақ. Осыдан 4 жыл бұрын омыртқа аралық дискім жарылды. Арнайы ем алып 2 жылдай күтіммен жүрдім. Енді ауылда тіршілік ететін болған соң кейде ауыр тірліктерді істеуге мәжбүр боламыз. Соңғы уақытта арқамда аздаған ауырсынулар бар, аяғымның ісіп жүргенін байқап жүрмін. Енді қандай маманға қаралуым керек? Жалпы омыртқа жарығында науқасқа қандай күтім керек? Жауабын білгім келеді. Негізінде бұл науқаста енді бұрыннан омыртқа жарығы болса, және де көп жылдар көлемінде ауырғандықтан негізі ең бірінші
невропатолог дәрігердің кеңесін алу керек қайтадан және де міндетті түрде МРТ яғни қазіргі диагностикалық шаралар бар яғни сол диагностикалық шара ретінде МРТ-ға түсу керек өйткені ол бұрынғы 4 жыл бұрынғы МРТ-мен қазіргі МРТ-ның яғни қазіргі таңдағы омыртқаның өзгерісі қандай ол кездегі грыжаның көлемі мен қазіргі грыжаның көлемі мүмкін ол жылдан жылға оның сантиметрлік көлемі өсе бастайды сондықтан да соны салыстырмалы түрде бақылау керек өткен 4 жыл ол 4 күндік 4 айлық зат емес ол яғни өзгеріске ұшырады деформация сол үшін міндетті түрде МРТ-ға түсіру керек белін және аяғымның ісінуі деп айтып жатыр яғни негізінде біздің бел омыртқасына остеохондроз кезінде аяқта немесе қолда ісіну болмайды сондықтан да міндетті түрде лабораторлы өзгерістерді қарау керек мүмкін ол кісіде аяқ ісіну ол бүйрек ауруларында, жүрек жетіспеушілік ауруларында, яғни болады. Сондықтан да дифференциалды диагностика ретінде міндетті түрде жалпы қан анализін, биохимиялық анализді толыққанды тапсырып, және де жалпы зәр анализін тапсырып, яғни бүйректік дифференциация жасау керек. Яғни қосымша, яғни коморбидті қосымша аурулар бұл науқаста болуы мүмкін. Соны теріске шығару мақсатында. Мынандай сұрақ қойғым келеді. Жалпы омыртқаның қисаюынан біздің ішкі ағзамызға қандай әсері бар ішкі органдарға? Омыртқа қисаю ішкі органдарға негізінде кіші жамбас астауындағы яғни біздің кіші дәретімізге сол яғни ол қызметі перифериялық нерв жүйесі болғандықтан ол жағынан тікелей әсер етуі мүмкін егер де грыжа болатын болса яғни оның перифериялық кіші дәреттің кідірісіне әсер етеді яғни ол неврологиялық жағынан яғни ол біздің симптоматика болып есептеледі ал жалпы біздің басқа ішкі жүйеміздегі ішкі ағзадағы яғни бауырға бүйрекке асқазанға тікелей омыртқаның әсері қатты болмау керек түсінікті бізге келіп түскен көрермен қоңырау бар екен қабылдайық сәлеметсіз бе тікелей эфирде сауалыңызды жолдай беріңіз алло саламатсыз ба сәлеметсіздер ме алло айта беріңіз біз сізді тыңдап тұрмыз саламатсыз ба менің сұрағым дәрігерге менің баламды жаңағы кесарьвамен босанған тұғын гипоксия деп больницадан шығатын кезде сөйтіп жасаған гипоксия деген диагноз қой енді мен баламды ЭЭГ-ға УЗИ-ге түсіріп не қылдым врачтар маған тек қана успокоительный ғана дәрілер беріп тұр балаға а бірақ бала жылаған кезде бірден көгеріп қалып қалады соған қандай кеңес бере аласыз сұрағыңызға рахмет жаңа туған балаға гипоксия деген диагноз қойды жалпы бұл диагноз жайлы бізге қысқа ақпарат циркуляторный энцефалопатия гипоксия деген яғни негізінде балада яғни оттегінің жетіспеушілігі болып есептеледі яғни циркуляторлы энцефалопатия есебінде болады иә бұл уақытта енді ЭЭГ науқасқа түсірілген болса және де УЗИ түсірілген болса яғни нейросонография түрінде түсірілген болуы мүмкін кішкентай бала болғандықтан және де егер де ол жақта және де науқасты неврологиялық қарау барысында объективті яғни науқасты қарау барысында патологиялық өзгерістер болмаса және де ЭЭГ-де ешқандай активность яғни активті өзінің қалыпты жағдайдан тыс патологиялық өзгерістері болмағандықтан мен ойымша ол кісіге тек қана тыныштандыратын дәрі берілген егер де олда патологиялық өзгерістер болған уақытта ары қарайғы тексерістермен және де қосымша дәрілер берер еді және де гипоксиялық жағдай деген егер де ол жедел қан жетіспеушілігі яғни қоректендіру аз болса науқастың бірден жедел ишемиялық өзгерістер болады да науқаста яғни көгеру көгеру немесе деген нағыз осы шұғыл түрде көмекті қажет етер еді сондықтан да менің ойымша қорытынды бойынша науқаста жедел патология анықталмаған сондықтан да қазіргі таңда ол кісі бақылану керек және де тыныштандыру мақсатында берілген дәрілерді ары қарай жалғастыру керек және де амбулаторлы өзінің дәрігер невропатологында бақылануда болу керек және көгеру жас кішкентай балаларда міндетті түрде жалпы қан анализін тапсырып анемияны қарау керек себебі гипоксиялық жағдайда кішкентай жаңа туылған нәрестелерде соның әсерінен де көгеру процестері жүреді
Сондықтан да міндетті түрде педиатр, невропатолог бақылауында болу керек амбулаторлы. Түсінікті болды деген ойдамыз. Көрерменімізге келесі сауал. Мен кеңсе қызметкерімін, көп уақыт жаңа айтқандай компьютер алдында отырамын. Соңғы кезде омыртқамның астыңғы жамбасқа жақын бөлігінің сүйектері қытырлайды. Бұл неден болуы мүмкін дейді? Енді кеңсе жұмыскерлері көбінесе жамбас сүйекпен ауырады. Жамбастар, өмір жамбастары бізге келген кезде де кеңсе қызметкерлері бел, жамбас, мойын, үш аймақ. Ол біз уже бөліп қойғамыз. Бухгалтерлердікі бөлек ауырады, офис менеджерлердікі бөлек ауырады. Уже симптоматика бәрінде бірдей келеді. Белден төмен жамбас бөлік десе, ол жерде 8 көз бар. 8 көзде егер де симптома аяққа қарай бермесе, ол грыжа емес. Оны толықтай тексеру керек, МРТ көру керек. Симфизит дегенде тағы да аурулар бар, буын аурулары бар. Көбінесе радикулиттер де бар, радикулопатиялар да бар. Туннельный синдром да бар. Ол өте көп аурулар, ол үшін толықтай тексерілу керек. МРТ түсіру керек, МРТ-ге мүмкіндік болмаса КТ түсіру керек, рентген түсіру керек. Солай анықтаймыз. А былайша оны алдын ала біле алмаймыз. Жоқ, әртүрлі себептер бар. Соңғы сауалым, жасым 56-да тізем ауыра береді. Дәрігерлер бір аяғым екіншісінен қысқарып бара жатыр деген диагноз қойды. Сол уақыттан бері теңселіп жүрмін. Бұл қандай ауру, тіземе қалай әсер етеді, қалай емдесем болады? Бұл негізі енді жамбас бұлшықеттерінің шамалы қисаюынан болатын? Жоқ, тізе ауру деген бізде қалай түсінеміз? Тізе ауру деп бізде или менисктің жыртылғанын айтады, или жүрген кезде ауырсынуын айтады. Ол біз қателігіміз оның себебін іздемейміз ешқашан. Неден басталды? Анамнезмен күресіп жүреміз. Иә, анамнез морби, анамнез вите, сол үшін біз толтырылады история болезни де. Толық қанығын білсек, ол тоқ ішектен басталады тізенің проблемалары. Тоқ ішек дұрыс болмағаннан кейін, іш қатай бергеннен кейін, көбінесе әйел адамдарда іш қату проблемасы ол бұрыннан болған. Тек қана мысалы 10 әйелді алсақ, соның 8-інде іш қату болады. Ол физиологический жағдай, одан іштеңе істей алмаймыз. Тоқ ішек дұрыс болмайды, тоқ ішектен келіп тізеге питание келмейді. Синовиальная жидкость деген болады. Синовит воспалительный процесс, сол ісіндір жерет аяқты. Неге сүйектің арасында жидкость келмейді? Арасындағы фасеточный тоже сіңірлер болады, қаптайтын, буынды қаптайтын сіңірлер болады, солардың бәрі желінеді, аяқ қысқарады содан. Содан кейін қисық басады. Ол тізе болмаса да жамбас сүйегі болуы мүмкін. Қазір неше түрлі артроз, ганартроз, какс артроз деген аурулар бар. Олардың тоже после исследования бәрі тексеріп болғаннан кейін оны анықтап диагнозын қойып, бізде бірінші жұмыс ол диагноз дұрыс қою, емделу қиын емес. Біз енді қазір, құрметті көрермен, назарларыңызға қазіргі таңда омыртқа ауруларын емдеудің жаңа заманауи аппараттары жайлы бейне ақпарат дайындаған болатынбыз. Бірге тамашалайық, содан соң бізге мануалист маман дәл осы тікелей эфирде өзінің практикасымен бөлісетін болады. Арнадан ауыспаңыздар. Сәлеметсіз бе, құрметті телекөрермендер. Менің атым Таңқыбаев Данияр Бөлебайұлы. Өзім невропатолог, мануальный терапевт, остеопат дәрігермін. Өзім таныстырып өтейін. Осы жерде, осы орталықта біз омыртқа аурулары, грыжа, протрузия, буын ауруларын емдеумен айналысамыз. Қазіргі уақытта омыртқа ауруларын жаңа технологиялармен емдеуге болады. Оларды қазір таныстырып өтейін. Сіздерге мына омыртқа тарту аппаратымен таныстырып өтейін. Бұл аппарат мойын омыртқасы, бел омыртқасын тартуға арналған. БТЛ компаниясының вытяжение позвоночника деген декомпрессионная система деген аппараты. Қазір бел омыртқаны тартып көрсетейік науқастықына.
Бұл аппаратпен біз бағана омыртқа аралық грижа дейміз, протрузия. Бұл аппаратпен тарту үшін міндетті түрде науқасты толық тексеруден өткізу керек, ОМРТ керек. Омыртқаның бағана анализдерін аламыз науқастың. Омыртқаның толық диагнозы қойылғаннан кейін қарсы көрсеткіш болмаса, сол кезде омыртқа тарту әдісін пайдаланамыз. Омыртқа тарту аппараты, бағанағы омыртқа аралық дисктің тарту арқылы сол жерде қан айналымды жақсарту, дисктің бағанағы толық қалпына келуіне, нерв қысылып тұрған, басылып тұрған нервті босатуына, соған әсер ету арқылы ауырсынуды басады бұл аппарат. Бұл аппаратты 5 күн, 7 күн күніге немесе күнделікті қабылдауға болады. Емнің нәтижесі 1 күн мен 5 күннің аралығында көрінеді. Нәтижесінің барлығы дұрыс диагноз қойылуына байланысты. Қазір біз сіздерге омыртқаның мойын омыртқа тарту әдісін көрсеткіміз келіп отыр. Бұл да мойын омыртқаның протрузиясы, мойын омыртқасының асехондрозы, мойында тұз жиналған ауырсынулар, бас ауруы, сонда ауруларда пайдаланады. Мына жерде көріп тұрғаныңыздай, мына омыртқаны, мойын омыртқаны тартып, араларда дисктерге қан айналымды жақсартады, дисктердің питаниесі восстанавливается етіп, мойын омыртқасы өзінің қалыпты жағдайына келеді омыртқаны тартқаннан кейін. Мойын омыртқасының асехондрозы, мойын омыртқасының протрузиясы, мойын омыртқасының грижасы, қолдардың ұйуы, бастың ауырсынуы, бас айналуы, артериялық қан қысымының жоғарылауы деген сияқты аурулармен осы омыртқа тарту, мойынды тарту арқылы біршама нәтижеге жетуге болады. Келесі біздің аппаратымыз, бұл лазер аппараты, көріп тұрғандарыңыздың да қызыл свет, осы омыртқа ауруларында грижа, протрузия, барлық қабыну белгілері болған жағдайда жасалатын ем. Ем 10 күн жүреді лазермен, барлық ауруларға пайдаланылады. Протрузия, асехондроз, грижаның барлық ауыр түрлері, грижаның бағанағы тартылуына келеді бұл аппарат. Кішкентай грижалардың бағана воспаленесін снимать етеді. Ауырсынуды басады, өте тиімді емнің біріне жатады. Қазіргі дүниежүзілік омыртқа емдеу, грижаны емдеу әдістерінің біріне кіретін әдіс осы лазер емі болып табылады. Ем бағана түсіндірілгенде осылай қабылданады, науқас етпетімен жатады. Қарсы көрсеткіштер бағана онкология, басқа да бағанағы қабыну белгілері, басқа бактериалды аурулар болған жағдайда лазер емін пайдалануға болмайды. Бұна жерде біздің көрсетуімізде жоғарғы интенсивті магнит аппараты. Бұл аппарат бағанағы осы грижаны, протрузияның емінде пайдаланатын аппараттарға қосы есептелінеді. Бұл аппарат 2,5 тесла магнитпен жұмыс істейді. Бұл шығетті жиыру, нервтерді ояту арқылы ауырсынуды жақсы басады. Қазір біз көрсетейік қосып. Келесі аппаратымыз бұл ударно-волновая терапия деп айтылады. Бұл аппаратты бағана тоже омыртқа, сол асехондроза, нерв бұлшықеттерді босату, бағанағы табан ауру, плантарный фасцит дейді. Қазір жұмысын көрсетейін, қалай жұмыс істеу керек екен. Осылай ударсы арқылы нервтерді, бұлшықеттерді босатып, табанның шпорасы, бағанағы трахантарит дейді, сіңірдің қабынуы, жамбас бұлшықеттің ауырсынуы, седалищ нервті барлығын босатып, осылай ауырсынуларды емдейміз. Бұны да бағанағы қосымша магнит, лазер, омыртқа тарту сияқты әдістермен қосып, бірге комплексный лечение жасалынады. Қазіргі заманауи ем бойынша алтын ине, барлық физио ем барлығы бірге комплексті түрде жүру керек. Құрметті телекөрермендер, омыртқа ауруларын алдын алу әр адамның өз міндеті. Ауырған жағдайда міндетті түрде дәрігерге қаралып, міндетті түрде ЭМРТ түсіріліп, омыртқаның толық диагнозын айқындап, дұрыс заманауи дәрігерде невропатолог ем алу керек.
және де дене шынықтырумен айналысу керек, жаяу жүру, дене шынықтыру, емдеме айналысып, қамтамасыз етіп отыру керек. Қымбатты көрермен, жаңа айтқанымыздай, қазір бізге Али Мырза өзінің мануалды терапиялық практикасымен, әдістермен бөлісетін болады, иә? Ең бірінші? Ең бірінші біз анамны жинаймыз. Бұл жігітті енді маған пациент болып келді деп есептейік. Енді бұл жігітте не болып жатқанын сұрап аламыз бірінші очередь. Сосын бұл кісі өзінің шағымдарын айтады. Белім ауырып жатыр, немесе мойным ауырып жатыр. Біз ала салып бұрмаймыз оны іш жерге. Бірінші тексеріп аламыз. Ротационное движение қай жақтан болады? Белде бола ма, мойында ма, қай жер қысылып тұр, соны толықтай. Егер де көзіміз жетпесе, оны МРТ-ға жібереміз. МРТ-ға түсет, келет, одан кейін қараймыз. Ал егер де бәрі нормально профилактикаға келсе, алдын алуға, ол кезде омыртқасын толықтай тексереміз. Қалай тексереміз? Бас түсіреміз, жоғары қарай көтереміз, до конца. До конца көтереміз, оңға бұрамыз. Солға бұрамыз, бас түреміз, бас солға, оңға, мойының қозғалысы бұл кісіде жақсы. Ешқандай ограничение жоқ, мойымен жұмыс істеуге болады. Енді қолды көреміз. Қолда ограничение бар ма? Так, қолда ограничение бар. Қолда ограничение бар. Ол не себепте болуы мүмкін? Ол қозғалыс наздығынан болады. Көбінесе. Қозғалыс ол әртүрлі болу мүмкін. Қозғалыс әртүрлі болу мүмкін. Мүмкін азынан кешке шейін бір қимыл жасай береді. Азында жұмысқа барады, отырады, кешке келеді, жатады. Ол буындарының толық емес, толық жұмыс істемейтін. Мына жақта екі иығы алдыға қарай кеткен. Уже толқанды буындар жұмыс істемейді. Ромбовидная мышца жұмыс жасап жатқан жоқ. Енді ішпен жатамыз. Иықты көрдік. Шынтақты көрдік деп ойлайық. Жақсы, шынтақ. Енді үстін пальпация жасап тұрамыз. Омыртқаның басамыз. Үстінен басамыз. Енді ауруларын көреміз. Пальпация арқылы анықталады ма негіз көп нәрсе? Пальпация арқылы воспаление, қабыну процесі қай жерде болып жатқанын білуге болады. Бірақ ол жақта не болып жатқанын симптоматикалық зерттеулердің нәтижесіне білеміз. Ішінде структурное изменение, қандай қызмет атқарылмағанда симптоматикалық, енді ағзаның өзі, омыртқаның өзі қызметі бұзылғаны ол тек қана МРТ-мен көреміз. Белді. Бел ауыра ма? Бел ауырмайды. Толық тексеріп болғаннан кейін. Шамамен бұл жерде қабыну жоқ қой? Қабыну жоқ. Қабыну жоқ. Оны әбден тексереміз, басамыз, қимылдатамыз, белді қимылдатамыз. Өзі де айтады, ешқанда қабыну жоқ болса, онда емдей бастаймыз. Бұл жерден арқаға арналған қандай да бір жаттығуларыңыз бар ма? Арқаға именно вот ең жақсы жату бел ауырған кезде. Екі дәл осылай жатқан кезде екі қолды алға көтереміз да, и жоғары қарай белге шейін. Жоғары қарай көтереміз мойымен бірге. Сол кезде белмен кеуде жақсы жұмыс істейді. Сол кезде бел ауруы, мысалы, кішігірім бел ауруы көп отырсам ауырады деген сияқты аурулар кетеді. Али Мырза, енді сіз асиопатиямен бірге ине салумен де айналысасыз. Арқадағы, жалпы омыртқадағы, біз енді қазір өте танымал шығыс медицинасы. Омыртқа болсын, грыжа болсын, ине арқылы емдеу, ал ине салдырып жататындар бар. Бұл қаншалықты пайдалы арқаға? Енді иненің шығу тарихы 8 жылға шейін барады. Оны бұрынғы Қытай провинциясынан келген. Енді бізде қатты таралған, қатты қолданамыз. Меридиандар болады, өз ағзадағы меридиан. Бұрындағы айтқандай 12 нерв, соның мысалы корешковый стволовый жылынан нервный корешоктар шығады әр омыртқан түбінде. Сол жақта мысалы грыжа болса, грыжа сол нервный корешокты қысады. Сол кезде немесе иық ауруы, мойын ауруы, немесе аяқ ауруы басталады.
Сол кезде тура сол меридианга салып, кабыну процессин азайтамыз да и толуктай кетиребиз. Толуктай кетет демек? Толуктай кабыну процессы кетет. Оны тек гана ине эмес, оны косалкы дагы да эмдери бар, оны бирге колдонуп жүрө керек. Тек гана ине ол тонизирующий эффект, это тонизирующий эффект, успокаивающий эффект, как она колданылат, потому что лицевой неврит те болот, бір беті түскен кезде, со меридиандардың энергия поток келмейт, со кезде проблема басталат. Өзде колданамыз. Енді жаңа біздің пациентіміздің иығы алдыға қарай шыққан деді. Енді бұл кісі қандай жаттығулар жасау керек? Енді бұл кісіге жаттығуларын 5-6 түрлі жаттығулар жасау керек. Иықты фиксация жасау керек. Сол кезде міндетті түрде корсет кию керек. Міндетті түрде кию керек. Фиксация жасау керек, сол кезде қояды. Түсінікті. Ендеше, құрметті көрермен, біздің тікелей эфир уақыты аяқталуға жақын. Жалпы арқа ауруларына болсын, кез келген омыртқа аурулары болсын, ең алдымен салауатты өмір салтын ұстау арқылы алдын алуға болады. Және міндетті түрде шама келіп жатса, жүзу немесе әртүрлі спорттық түрлермен айналыссаңыздар әбден болады. Біз келесі аптада өздеріңізге тағы да маңызды ақпараттармен тікелей эфирге шығатын боламыз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.